Армысыздар қадірменді көрермен, эфирде тұжырым хабары. Бүгін біз тұтынушылардың құқықтары жайлы әңгіме өрбітеміз. Осы студиямыздың қонағы жақында ғана құрылған Алматы облысы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің басшысы Дастан Шалтабаев мырза. Студиямызға қош келдіңіз. Дастан мырза, енді жалпы тұтынушылардың құқықтары деген мәселе қазір бұл қоғамда өте маңызды деп ойлаймын. Себебі кейде сол әрқайсымызда тұтынушымыз, бірақ сол құқықтарымызды білмегендіктен кейде алданып қаламыз. Алаяқтарға да жолығып қалатын кездер болады. Сол жағдайда заңдық көмек қажет болады. Енді мынау жаңа құрылып жатқан департаменттің де алдыға қойған мақсаты сол шығар деп ойлаймын. Сондықтан әңгімемізді бірден осы департаменттің функциялары, қандай бағытта жұмыс істейді деген мәселелер бойынша айтып өтсеңіз. Жақсы, рахмет. Мына енді өздеріңізге белгілі, былтырғы жылы 2019 жылы 17 шілдеде президенттің жарлығымен Қазақстан Республикасының сауда және интеграция министрлігі құрылған. Сол министрлік құрылғаннан кейін шілде айында, сол 2019 жылдың шілдесінде 25 шілде күні осы министрліктің ішінен тұтынушылардың құқығын қорғау комитеті құрылған болатын. Соған байланысты әр өңірде, әр облыста, әр мынау айтамыз ғой, әр облыста и және мынау өте маңызы бар қалаларда осы департаменттер құрылды биылғы жаңа жылдан бастап. Сол департаменттің өзінің негізгі жұмысы мынау енді осы тұтынушылардың құқығын қорғау саласы бойынша басшылықты ұйымдастырып, сала аралық жұмыстарды ұйымдастырып, осы бағытта жұмыс жасау болатын. Ол сала аралық үйлестіру бар, сала аралық жаңағы уәкілетті орган болып табылғаннан кейін біз сол, мысалы өзіңіз білесіз, біздің Алматы облысында 2 миллионнан аса халық тұрады. Ол әр халықтың өзі, әр азаматтың өзі тұтынушы болып табылады. Сол бағытта біз сол халықпен бірге жұмыс жасауымыз керек. Яғни сіздердің жұмыстарыңыз мынау түсіндіру жұмысы бола ма, әлде соның жаңағы заңдық көмек бересіздер ме, соны ашып айтсаңыз? Бүгінгі күнде мен жаңа айтып отырмын ғой, уәкілетті орган болғаннан кейін бізге сол тұтынушылардың құқығын қорғау саласы бойынша біз тұтынушыларға бағыт бағдарламасын береміз, заңды оларға кеңес береміз. Егер де тұтынушының жаңағы көңілінен шықпаса, мысалы жаңағы айтамыз ғой, мысалы сатушы болсын, жаңағы орындаушы болсын, мына заңда белгіленген сол заң талаптары бұзылған жағдайда тұтынушы соны қамтамасыз қанағаттандырылмай қалған жағдайда тұтынушы ол бізге кеп жүгінеді, бізге кеп жаңағы тұтынушылардың құқығын қорғау үшін бізге кеп кеңес жаңағы заң шеңберінде кеңесін алады. Біз ол кісілерге бағыт бағдарламасын береміз. Керек болса тұтынушы мен жаңағы орындаушының орындарын бірге жинастырып олардың өзара мәселелерін шешуге де көмектесеміз. Бізде де ондай практикада бүгінгі күні болып жатыр. Осы жақында ғана осы Талдықорған қаласының бір азаматшасы бізге кеп осы бағытта ұсыныс берді. Солында біз жаңағы орындаушы мен екеуінің ортасындағы мәселелерді қарастырып, үйлестіріп, оның шешімін тауып беріп жатырмыз. Сол сияқты ол енді мысалы әркім енді өзінің құқығына байланысты, как мынау жаңағы Қазақстан Республикасының азаматы ретінде сотқа жүгінуге болады ғой, оны сотқа жеткізбей де шешіп беруге де болады мәселелерін. Сол жаңа орындаушы мен тұтынушының ортасындағы талапты үйлестіріп шешуге де болады оны. А кейбір мәселелер бар, ол кездерде мысалы сотқа жүгінуге тура келеді. Ол бағытында біз бағдарламасын анықтап, бағытын беріп, жаңағы заң шеңберінде кеңес беріп отырамыз. Мәселен, мынау енді қарапайым, көбінесе кішкене балалар жаңағы мысалы йогуртты пайдаланады, кейде бір жаңағы соның әсерінен бала ауырып қалып деп жатады. Енді оны кейде дәлелдеу де қиын. Біреулер жаңағы оны сотқа барып жүргісі келмейді, әйтеуір өйтіп бүйтіп мысалы баласын емдеп алатын шығар. Тіпті басқа бір тағамдар түрлерімен кейде уланып қалып жататын жағдайлар болады. Сондай мәселелер бойынша, яғни осы департаментке
баруға болады. Сіздерге келсе, сіздер заңды көмек бересіздер. Иә, бізде оны бізге кеп жаңағы жүгінген жағдайда бізге мысалы кеп не қылса, біз оны мысалы қарасақ, егер тамақтан уланған балалар болса, біз осы Алматы облысы бойынша мысалы өзіміздің жаңа айтамыз ғой, тауарлар мен қызметтердің сапасы мен және қауіпсіздігін бақылау Алматы облысы бойынша департаменті бар, солармен бірлесіп жұмыс жасап, бұрынғы СЕС дейміз ғой, санитарный врачтармен бірге оны біз қадағалап жұмысын жеткізе аламыз. Яғни ол жаңағы уландым деген тағамды алып келсе, сіздер оны жаңағы аталған департаментке жібересіздер. Иә, солмен бірге үйлестіріп жұмыстарын, жаңа сала аралық үйлестіру жұмыстары деп атырмыз ғой, сол осы жұмыстарды үйлестіреміз. Енді бұл жерде тағы бір шеті бар, егер адам баласы уланған жағдайда тағамнан, ол тағамды алардың алдында ол тағамның бәрін көру керек. Оның мерзімін, қай күні шыққандығын, қанша уақытқа дейін жарамдылығын, оған байланысты сол мысалы қарасаңыз, жаңа сіз айтып отырсыз биос деп. Соның ішінде мысалы оның биоактивтерін қарау керек. Қандай добавкалар бар, қандай қоспалар бар, оның қаншалықты маңыздығы бар. Ол мысалы әр ата-ана өзінің баласын алу үшін оны тексеріп қарау керек қой. Оған ол жағымды ма, жағымсыз ба. Сол жағында біздің тұтынушылар мұқият болу керек. Ол да мысалы тұтынушы, мысалы орындаушыдан или сатушыдан соны алып, көріп, оқып, таңдауға құқығы бар ғой. Вот сол бағытта да тұтынушыларымыз да білімді, мысалы қарасаңыз, өзі сауаттылығы болу керек қой сол жағынан. Сол сауаттылығын арттыруымыз керек. Біздің негізгі де жұмысымыз сол мына тұрғындарымыздың сауаттылығын да арттыруымыз керек сол жағында. Жұмыс жасауымыз керек. Енді осы тұтынушылардың жаңа сауаттылығына байланысты өзіңіз енді осы студиямызға келіп отырғаннан кейін бізде қаншама көрермендеріміз бар, көріп отырған. Қаншама тұтынушылар. Иә. Сол тұтынушылардың негізгі білуі керек жаңа құқықтарын айта кетсеңіз. Тұтынушылардың құқықтары дегеніміз тұтынушы мысалы барғанда, мысалы сатушыға барсын, орындаушыға барсын. Ол мысалы заңда жазылған. Жаңа айтып кеттім ғой. Оның тауардың мерзімі болу керек. Шыққан күні болу керек. Оған байланысты оның жаңағы құрамындағы составтарын анықтап көру керек. Ол тағам болса. Мысалы тағам болса, азық-түлік тағамы болса, оған қаншама активтер қосылады. Биоактивтер дейміз, қоспалар қосылады. Соның бәрін түгел оқып, танысуға құқылы. Бірақ үйірде орындаушы да оған тұтынушының алдында соның бәрін түсіндіруге құқылы. Міндетті. Міндетті. Тұтынушының құқығын қорғауға ол міндетті түрде сатушы мен орындаушы жеткізу керек. Ол жеткізгенде оны даже айтамыз ғой мынау орысша, қазақша екі тілде де жеткізіп беру керек. Ол жерде жазылып тұрады. Әр тағамның, әр өнімнің сол жерде бірінші қазақша мемлекеттік тілде, екінші ресми тілде орысша жазылып тұрады. Міндетті түрде болу керек. Міндетті түрде болу керек. Оның соны орындаушы да, сатушы да соны жаңағы тұтынушының алдында айтып көрсетуге міндетті. Осы жағында қарау керек. Содан кейін жаңа айтып отырмыз. Уақытын айттық, мерзімін айттық, оның сипатын айттық. Соның бәрі көрсетілу керек сол жерде. Мысалы, кейбір жаңағы сауда орындарында жүрген кезде, мысалы, киім кешек алатын жерлерде тауарды қайтаруға болмайды деп жазылып тұрады. Иә. Енді бұрынғы жылдар білмейтіміз, бірақ кейінгі мынау үлкен сауда орындары ашылып, үлкен әлемдік брендтер бізге келгеннен кейін, ол жерден мысалы тауар алсаң, 14 күннің ішінде қайтып әкелуге болады дегенді мысалы біз біле бастадық. Сол сияқты осы киім кешек алған кезде тұтынушылар қандай құқықтарын білуі керек? Киім кешек алған кезде тұтынушылар мысалы бізде қандай заттарды қайтарылмау керек, қайтарылмай ғой, мысалы заң шеңберінде қаралған дәрі-дәрмек, сатып алған дәрі-дәрмек ол врачтың жаңа назначениесімен алынады. Оны срогына алар кезде, бірақ срогы дұрыс болмаса оны қайтаруға болады. Ал врачтың назначениесімен алынған дәрі-дәрмек ол қайтарылмайды. Оны тек қана сіз өзіңіздің денсаулығыңыз үшін пайдаланасыз. Сол сияқты бұл жерде анау метрлап сататын маталарды олар қайтарылмайды. Ол кесіп тастады, ол уже қайтарылмайды. Сол сияқты жаңа айтамыз ғой, шұлық, іш киімдер олар қайтарылмайды. Мысалы шұлық деп жаңа айтып атамыз, сондайлар қайтарылмайды. Сондай 3-4 позициясы бар. Ол солар қайтарылмайды. Ал қалған егер тұтынушының
мысалы сиз мысалы мысалы или бир азамат баласына кийим алсын. Ол кийими мысалы үйүнө барса ол дурус болмой калат, или үлкөн болуп калат, или киши болуп калат. Ол сол самый главный жана квитанциясы болу керек, фискальный чеги дейди го. Сол чеги менен барып өткүзүп жаңагы өзүнүн акчасын алууга кукулу. Немесе башкасына ауыстырууга. Немесе башка размерге ауыстырууга кукулу. Бирок 14 күн ичинде болу керек. Бирок жаңагындай өзүңүз айткан белгилүү бир тизим бар, яны ол сырт кийим болу керек. Сосын оган ешкандай жаңагы бир жер жыртылып калмау керек, сызылып калмау керек деген сөз, сол калпында алып барса. Сону калай алды, сол калпында апарып керек. Түшүнүктү. Ал энди мынау жаңагы сатуучуларыбыз жайлы айтып жатсыздар, э? Бизге азыр келип турган бир коңгуроо бар койдум, э? Көрөрмөндөрүмдүн сурагы бар сыяктуу, коссак эфирге. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен ошо Талдыкорган калаасынын тургунумун, атым Айкерим. Баракелде. Кандай сурагыңыз бар бүгүнкү такырыпка байланыштуу? Мен сизден сурайын дегеним, ошо дүкөндөн мен тоңазыткыч сатып алып эдим. Башында кабылдаган кезде бардыгы тамаша жумуш деп турду. Бирок 14 күн өткөндөн кийин бир ауткулар пайда болду. Дыбысы катуу чыгып, тарсылдап күрсүлдөйтүн болду. Чегим колунда бар болду. Мен дүкөнгө барып жанагы тоңазыткычты кайтарайын деген кезде сатуучу маган биз энди убакыты өтүп кетти 14 күндүк. Биз кабылдай алмайбыз. Жанагы сервис орталыгына барыңыз деп сөз жеткирип берди. Сервис орталыгында эч кандай ауткуу жок, барлыгы нормада иштеп тур деп кайтарып жиберди. Бирок жанагы тоңазыткычтын жумуш иштеп дыбысы катуу чыгып тур. Энди мен буну не істеуге болады дейсіз ғой? Иә, қалай қайтарсам болады, немесе жөндетуге болады екен, әлде білмеймін, жатады. Түсінікті. Қалай ауыстыруға болады екен, соны айтып жіберсеңіз, көмектесіп. Тоңазытқыш дейді, бұл енді электробыт приборға жатады ғой. Иә. Оборудование. Так, бұл жерде былай мәселе. Егер ол кісі сіз тыңдап отырсаңыз, егер сіздің тоңазытқышыңыз дауысы өзгеріп, жұмыс істеу өте қолайсыз жағдайда болып тұрса, сіз жаңа сервистік орталыққа жүгіндіңіз. Сервистік орталық сізге оны дұрыс жұмыс жасап тұр деп бағалап тұр, белгілеп тұр. Солай ғой деймін, түсінігім бойынша. 14 күнге дейін жақсы деген дейді, 14 күн өтіп кеткеннен кейін жаңа күрсілдеп, тарсылдап кішкене бұзылады. Енді оны сервистік орталыққа жүгіну керек. Егер сервистік орталық дұрыстап жасап бермесе, сервистік орталыға. Ол жаңағы әр товардың өзінің гарантиясы бар ғой. Ол орындаушы да, сатушы да оны сатты. Бір жыл, үш жыл деген уақыт. Бір жыл, үш жыл деген сияқты. Ол сатылған кезде өзінің жаңағы белгілі мерзімге қойылған гарантиясы бар. Сол бойынша апарып көрсету керек. Егістік сервистік центр оны жаңағы дұрыс деп, жарамды деп пайдаланса, оны дұрыстап береді, или ауыстырып береді, мысалы, жөндеп береді. Егер ауыстырмаған жағдайда, ауыстырмаған жағдайда, бұл кісі өзі жеке сараптауға өткізуге болады ол тоңазытқышты. Оны бізде қазір акционерлік қоғам бар, ұлттық сараптау және сертификаттау орталығы бар. Соған апарып, сертификаттап, соған кеткен шығынын төліп, егер сол жарамсыз болып шыққан жағдайда, сол жаңа тоңазытқышты өткізіп, сол сараптамаға кеткен құны мен қаражатмен бәрін қайтарып алуға болады. Егер жаңа оның ойлағандай, олар жаңағы дұрыс деп тапса жаңағы дұрыс деп тапса, иә, тұтынушының жаңағы менің тоңазытқышым дұрыс істемей тұрған деген жағдайды егер растаса, сараптама. Оны жаңағы кеткен шығынды өндіріп алуға шығынды өндіріп алуға болады. Түсінікті. Тағы бір қоңырауымыз бар екен, қабылдасақ. Саламатсыздар. Сәлеметсіз бе? Сұрағым негіз былай еді. Меломан дүкендерінің желісіне кез келген баспа өнімдерді қайтаруға бола ма? Түсінікті, бұл енді кітаптарға байланысты ғой. Енді ол Меломан желісіндегі кітаптарды ол қайтарылмайтын өнім тізбесіне жатқызғандықтан оны қарау керек оны. Мысалы, сіздер оны Меломанда ол кітап өнімдері тағы да не? Негізінен кітап қой енді. Иә, электрондық нелер сатылады, дисктер болуы мүмкін. Дисктер, солар сатылады. Онда оның бәрін сіз 14 күннің ішінде егер квитанцияңыз болса, егер өзіңіздің көңіліңізден шықпаса, қайтаруға болады.
Bu yerde tek kana çaytık bitti mi? Dəri dərimerlik, medicinalık büyümdar, yani şikiyimdir, canavarlarımın ösümdükler, sondaylar kana kaytarılmaydı da. Ağağın zatlarda 14 günün içinde kivitansasımen bərin qarap, barıp ötküzüp kaytarıla boladı. Bir jağı jana satıp alıp jatkan kezide, birden jana sorauğa da bulatın çıxarım. Ye, tavarın, bolad. Mesela, 14 günün içinde kaytarıla bolamı dep. Енді осы жерде осы тақырыптарға жалғасық. Яғни, сатушылар, енді ақыры тауар туралы айтып жатырмыз ғой. Сатушылар жаңағы бір тауарын сатқан кезде, олардың қандай міндеттері бар? Жаңағы тұтынушыға нені түсіндіріп беру керек мысалы? Мысалы, сатушылар жаңа айтып кеттім, бұл тізбе бойынша мен де айтып кетейін. Сатушы ең бірінші шығарылған күнін айтады. Одан кейін жаңа қанша мерзімге жарамдылығын айтады. Ол жаңағы тауардың составында қандай құрамдары бар. Ол мейлі киім-кешек болсын, тағам болсын, азық-түлік болсын, жаңағы электробыт прибор болсын, мысалы үйге қажеттілік. Сол сияқты қандай тауар болса да, оның білесіздер шығарылған күні, мерзімі, гарантиясы, жаңағы қоспасы, мысалы тағам болса, қандай құрамдардан құралатыны, если жаңағы, если ерекше, белгіленген тағамдарда, мысалы жаңа айтып отырмын ғой, био қоспалар болса, оның бәрі көрсетілу керек. Ол жаңағы екі тілде жүру керек. Қазақ тілінде, орыс тілінде, ресми тілде, біздің Қазақстанда. Және жаңағы шығарылған жері, жаңағы қай елді мекеннен шықты, адресі толық жазылу керек. Сосын жаңа тоңғаш сияқты заттар сатып алған кезде, оны жаңа мысалы 3 жылға кепілдік беретін болса, жаңа сервис орталықтың мекенжайын, телефонын беру керек, гарантиялы талонда болу керек, оны көрсетілу керек. Түсінікті. Мынау енді әртүрлі мәселелерді айтып жатырмыз ғой, тауарларды айтып жатырмыз. Енді қызмет түрлері жайлы айтсақ, қызметті де біз тұтынамыз, бірақ енді ол дайын бітіп көріп алатын тауар болмағандықтан кейде қызметтің де сапасы төмен болып жатады. Біз ойлағандай қызмет болмай қалады. Мәселен, жаңағы демалыс уақытында жаңағы туристік бағыттарда шетелге барып демалып қайтуымыз мүмкін. Жаңағы мейрамхана немесе анау барған қонақ үйлер ұнамай қалуы мүмкін. Мынау кейде өткенде мысалы жағдай болды. Алматыда үлкен қайғылы оқиға болып, ұшақ мысалы өртеніп, мысалы сондай бір Бек Эйр компаниясына байланысты үлкен бір жағдайлар болды. Сондай кездерде мысалы жолаушылар, демалушылар өзінің ақшасын қайтара ала ма? Сіздер арқылы мысалы мүмкіндік бар ма сондай? Әрине мүмкіндік бар. Бүгінгі күнде Бек Эйр компаниясы өздеріңіз білесіздер, былтырғы жылы жылдың аяғында үлкен оқиға болды. Қайғылы оқиға. Ол қайғылы оқиғада сол Бек Эйр компаниясы алдын ала жұмыс жасап жатқан бұрынғы компания ғой. Жаңағы әуежай, жаңағы авиакомпания, ол жерде де мысалы алдын ала елдердің бәрі билет алған елдер болды, электрондық түрде алады, кассадан алады деген сияқты. Сол сияқты біраз елдер шағым жазып, бұны біздің республикадағы комитетке 10 адам, бізде заңда былай жазылған, 10 адамнан асқан жағдайда арыз жазса біздің комитет, мысалы мағанда егер сол бір мәселе бойынша 10 адам шағым түсірсе, бір мәселе бойынша, мысалы жаңа авиабилет бойынша, или басқа бір тағам өнімі болсын да, басқа да болса да, бір мәселе бойынша 10 адам шағым түсірсе, мен өзім мемлекеттік мекеме ретінде мен өзім сотқа бере аламын. Заңда солай қаралған. Сол бойынша бізде жаңа БКР компаниясы бойынша бізде 10 астам адам республикалық комитетке шағым арыз түсірді. Сол бойынша бүгінгі күні комитет сол БКР компаниясын сотқа берді. Бүгінгі күнде сот мәселелері жүргізіліп, елдердің қаражаттары қайтарылып жатыр. Ол мәселелерде жұмыстар жалғасуын табуда. Алдағы уақытта шешілуі керек дейсіз ғой. Шешіліп жатыр шетінен. Яғни мәселен, бір шетелге барып демалдық дейік. Басында 5 жұлдызды қонақ үйде жатасыңдар деп айтты, бірақ бәрін сатып алып ақшасын төлеп қойғаннан кейін, ол жаққа барғаннан кейін мысалы 3 жұлдызды қонақ үйде жатып қалуы мүмкін. Ондай жағдайда келгеннен кейін жаңағы сіздерге шағым түсірсе, сіздер ары қарай заңдық тұрғыда көмек бересіздер ғой. Шетелдік компанияларға біз енді ол жағына біз шыға алмаймыз. Ол әр адам тұтынушы өзі барған жерінде өз мәселесін шешу керек. Жоқ, оны енді ұйымдастыратын біздегі жаңағы тур компаниялар ғой. Тур компаниялары.
Biz tur kampanya arkalı gana regülürok jasaybiz. Ja, tur kampanyalar var mı? Mesela, bir adam mesela turistik kampanyadan aldı, putyovkasını aldı. Если ол барган тутунушуну канагаттандырмаса, биз тур агенттиги аркылуу сонун жумушун үйлөштүрүп, сону маселесин чечип берүүгө тырышасыздар. Энди азыр сондай мына типте жолоочулардын билети болсун, жаңы жолдама, башка товарлардын барлыгын азыр интернет аркылуу сатып алатын болдук. Электронду акча дейди го. Ол жерде мисалы көптөгөн компаниялар тиркелген интернетте неше түрлүү товардын түрлөрүн тизип койгон. Bu жерде кейде көбүнесе осы интернетте алданып калып жататындар бар. Эми тутунуучулар нени билүү керек? Сиздерде кандай бир маселелер бар? Вот осы дұрыс болды. Мына жақсы сұрақ қойдыңыз. Бұл өйткені мен де осы жақында ғана менің өзім әріптесім Маңғыстау облысының басшысы хабарласып отыр. Сол кісі де айтып отыр. Біздің Алматы облысы Іле ауданында бір мекеме тіркелген. Мына сурда техникалық аппарат. Сондай сатқанға интернет желиси аркылы. Сол телефону мен интернеттен гана тапкан. Интернет жели аркылы телефонун билет. Соган счетун алган, акчасын төлөгөн, жана сурда технический оборудованияны алган. Сол уже булар сонун адресине сол жака жиберген. Авияга барган кезде ал оган керек аппарат эмес, башкача аппарат болуп чыккан. Сол боюнча да азыр биз жумуш жасап атабыз. Сол әріптестеримиз менен бирге ол мекемени бүгүнкү күндө Эле ауданында издеп атсам, издеп жатабыз. Ол издегенмен ол адресте сол регистрацияда жоқ болып тұр сол мекеме. Вот сол үшін мен қазір өзімнің жаңағы тұтынушыларға айтатын, осы тұрғындарға, Алматы облысының тұрғындарына айтатын, ондай мәселелерде мұқият болу керек. Егер жаңағы электронды түрде сауда жасайтын болса, ол мекеменің тіркелуі көрсетілуі керек. Мекенжайы көрсетілуі керек. Қандай мекеме екені көрсетілуі керек. Мекемені ашпағандар аттары көп, бірақ регистрациясы сол елді мекенде жоқ. Түсіндіңіз ба? Сондай алдаулык, алаяктык дейди го. Сондайга түшүп калмоо керек. Мукият тексерип, сенимдүү болсо, сенимдүүлүкпен барып, баарын караганда, сонда гана жаңа интернет саудага кирүүгө болот. Энди бул маселеге байланыштуу алдагы убакта типти шагымдар да болотун чыгар, э, себеби азыр интернет күндөн күнгө дамып келе жатыр. Тип көп компаниялар сол электрондуу нускага көчүп жатыр. Көчүп жатыр. Энди алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Мынау басқа мекемелермен, қоғамдық бірлестіктермен бірлесе жасап жатқан жобалар бар ма? Бізде енді былтыр білесіздер, 2019 жылы 2 шілдеде мемлекет басшысы өзінің жолдауында халықпен бірге жолдауында айтып кетті. Қазақстан халқының жолдауында тұтынушылар мен азаматтардың алдында жауапты болып тұрған бизнеске қатысты біраз мәселені айтып кетті ол кісі. Сол бизнеске байланысты соның ішінде жаңағы тұтынушының да орындаушының да сатушының да орталасындағы біраз мәселелер міндеттерді қойды. Ол үшін мемлекеттік органдардың жаңа тұтынушылардың қоғамдық бірлестіктермен бірлесіп жұмыс істеуін күшейту керегін айтты. Соның ішінде жаңа заң шеңберінде жаңа біздің тұтынушылардың құқын қорғау заңының ішіне біраз өзгерістер кіру керек. Біз ол мәселені де қарап жатырмыз қазір. Сол бойынша да бағытын айтып кетті. Оған бүгінгі күнде біздің сол министрлік қазір сол біздің тұтынушылардың құқын қорғау заңына байланысты біраз өзгерістер енгізіп, қазір үкіметке жіберіп жатырмыз. Үкімет ары қарай жаңа мәжіліске, сенатқа қарауға жіберіп дайындап жатыр. Екінші, енді біз енді осы 2 ай болып қалды. Біз осы облыстық департаментті ашып, осы жерде жұмыс бастағалы бері біз бүгінгі күнде Алматы облысы бойынша кәсіпкерлік палатасымен меморандумға отырдық. Одан кейін мына өзіміздің жаңағы техникалық реттеу және сараптау жаңа метрология департаментімен өзіміз жаңағы меморандумға отырдық. Одан кейін мына біздің өзіміздің қоғамдық бірлестікпен жаңа тұтынушылардың құқығын қорғау бірлестігімен мен бүгінгі күнде меморандумға отырдым. Оны да ары қарай жалғастыру мәселесі бойынша біз жаңа айтып отырмын ғой, жаңа тауарларды жаңа қызметтердің сапасын құру департаментімен, сосын өзіміздің мынау табиға монополиялармен реттеу департаментімен де қазір меморандумдарға жасап жатырмыз. Сол бағытта жұмыс жасаймыз. Одан кейін бүгінгі күнде біз қазір өзіміздің жоспарымыз бар, жоспарларымызды бекіттік. Сол жоспарымызға сай өзіміздің Талдықорған қаласындағы
облыс бойынша мына орта және жоғары оқу орындарында жаңағы тест өткізіп тұтынушылардың құқығын қорғауға білімдерін көтеріп, сауаттылығын көтеріп, соған жаңа тест өткізіп алып, соған біраз семинар жұмыстар өткізейік деп отырмыз. Семинар өткізіп, иә. Осы бағытта, сол бағытта жұмыс істеп отырмыз. Дастан Тұрарбекұлы, енді мына уақытымыз шектеулі. Енді хабарымыз соңына қарай көрермендерімізге айта кетсеңіз, сіздердің департаментке қалай келуге болады, немесе телефон арқылы хабарласуға бола ма? Әлеуметтік желіде, ғаламторда барсыздар ма? Біз әлеуметтік желінің бәрінде бармыз. Бүгінде бізде жаңағы негізгі телефондарымыз жұмыс жасайды. 24-03-64 телефонына хабарласуға болады. Бізде жаңағы Telegram бот, Instagram, Facebook, осы әлеуметтік желінің бәрін біз ашып қойдық. Сонымен бізбен бірге қоян-қолтық жұмыс жасауға болады. Негізінен біз ертең сағат 10-нан бастап, ертең жұма күні сағат 10-нан бастап ашық есік күнін өткіземіз. Онда біз хабарлама беріп қойғанбыз. Өзіміздің облыстық жаңағы неге әлеуметтік желіге бәріне ертең өткіземіз. Яғни сол жерде басқа сұрақтар болса, басқа сұрақтар болса да біз көмектесіп, иә. Иә, қадірлі көрермен, өздеріңіз байқағандай, мінекей осы департаменттің алда артқара жұмысы әлі көп сияқты. Енді өзіміздің құқықтарымызды біле жүрейік, қандай да бір заң бұзушылыққа жол берілсе, осы тұтынушылардың құқығын қорғау департаментіне тікелей хабарласайық, тегін түрде бізге көмек жасайды екен. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Жақсы.